Семейде қайырымдылық қорына деп адамдардан ақша бопсалағандар ұсталды. Олар жергілікті жастар мен есірткі пайдаланушыларды жалған қорды қаржыландыруға мәжбүрлеген. Тіпті кейбіреуін сұраған қаражатты бергенге дейін пәтерде қамап ұстаған. Осындай жан түршігерлік ақпаратты таратқан Ішкі істер министрлігінің өкілдері қылмыстық топтың 8 мүшесі қамауға алынды дейді. Тінту барысында пышақ, травматикалық тапанша сынды қарулар табылған. Айта кетерлігі, мұқтаж жандарға көмектесу мақсатында деген желеумен құрылған қайырымдылық қорын ресми тіркеп қойған. Тіпті Instagram парақшасын ашып үлгерген. Алайда құрылғалы бері қор шотына бір тиын да түспеген.